Достар, менің атым Ақназар, Амарбек Ақназар. Мен де түсті түсетем. Сәлем, достар, қалайсыздар? Бізде қазір мен Ақназар деген балам күшті нәрсе көрсетемін дейді ғой сіздерге. Ойбай, не көрсетеді? Ал, көрсет, ал, не жасайсың, а? Басын, Неме? Басын. Ныңғаныз. Ныңғызды А, басасыз иә, да? Бастым ғой, иә. Маған өзінше видеоны қалай түсіру керек екенін үйретіп қойған ғой бұл. Ал, жаса. Ойбай, ана жерлерді туралап жүрмедік қой. Ал, человек паук боласың ба? Иә. Одан кейін тағы не істей аласың? Хақ боламын. Ал, халық болшы. Бірінші селебан боламын. Ал, енді болса енді человек паук. Аха. Басын. Енді халық болады. Сәлем, достар, мен Ақназар, Ақназар Амарбек, мен түсті түсетем. И жаным, күшті көрсетеді. Кән, Бас енді. Бастым. Енді, Не? енді анау отжимание жасасай. Мә, ух ты, жүніп бір, екі, үш, төрт. Басын. Бастым. А, бір қолмен жасашы, кән, бір қолмен. Көрдіңіздер ма, достар, сіздер осылай жасай аласыздар ма? Жасамайын. Менің балам күшті жасайды екен. Көрдіңіздер ма? Жасамайын дейді ғой. Жасамай, жасай алмаймыз дейді. А, бізді қолдап, видеоға лайк басып қолдап кетіңіздер, комментарийға жазып кетіңіздер. Сіздер қанша отжимание істей аласыздар, иә? Енді отырып тұра аласың ба? Ту, не деген күшті мынау, а? Болды ма? Иә. Ал, осымен болды, достар. Видеомыз Ендеше. Ұнаса, лайк басыңыздар. Иә. Сау бол десе енді, пока десе. Сау бол. Не хоккейси. Сау бол.